Тегін дәрілерді қалай және қайдан алу керек? Ақысыз екпе мен профилактикалық тексерістен кімдер өтеді? Дертке шалдыққан жандардың бәріне бірдей емдік өнімдер беріле ме? Тілшіміз Нұрболат Жолдасбек осы сұрақтарға жауап іздеп көрді. Әрине, бас ауырып балтыры сыздаған жұрт алдымен ақ халатты абзал жандардың көмегіне жүгінеді. Мәселен, Дана Кимилованың ұлына 4 жасында нефроздық синдром диагнозы қойылыпты. Яғни бауыр еті баласының бүйрегі зақымданған. Алайда емдом шараларына қажетті дәрі-дәрмектің құнын қалтасы көтермейді. Міне сонда учаскелік дәрігері тіркеуге алып, тегін дәрімен қамтамасыз етудің алғышарттарын жасапты. Айтуынша ешқандай қиындықсыз дәрі алып жүргеніне биыл 6 жыл екен. Біз нефролог дәрігерге қарап тұрамыз және педиатрларға. Бізге тегін дәрі беріледі. Тегін дәрі уақытылы, ай сайын беріліп тұрады. Негізі ол әрине бізге үлкен көмек, өйткені ол өте қымбат тұратын дәрілер. Жай адамдар оны өздері сатып ала алмайды. Тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемінің шеңберінде емдік өнімдерді белгілі бір аурулары бар азаматтар тегін немесе жеңілдікпен ала алады. Дәрігерлер тіпті жыл аяғы таяп қалған кезде де дәрі тапшылығы болмайды деп сендіреді. Сөздерінше, олар алдын ала қосымша емдом заттарына тапсырыс беріп қояды екен. Аритмия, жүрекке операция жасалған науқастарға, жүйелі ревматоидный артриттар және де тағы басқа аурулар нозология бойынша біз халықтарды тегін медициналық көмек көрсету жүйесі бойынша тегін дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етеміз. Ал мұндай көмектерді алдымен диспансерлік бақылауда тұрған науқастар алады. Міне содан кейін барып скринингтік тексеру нәтижесінде ауруы анықталған азаматтарға кезек келеді екен. Жалпы дәрілерді сіздің учаскелік дәрігеріңіз немесе профильдік маман берген рецепттер бойынша дәріханалардан ала аласыз. Тиісінше дәріханалардың да нақты тізімі бар. Әдетте рецепт дайындаған дәрігер қай дәріханаға бару керектігіне жөн сілтейді. Ал дәріханашы тегін дәрі беру үшін сізде жеке басын куәландыратын құжат, науқас балалардың туу туралы куәлігі болуы тиіс. Сондай ақ көрсетілген құжаттардың орнына нотариалды бекітілген көшірмелерді де ұсынуға болады. Нұрболат Жолдасбек, Нұрлан Оспаналы, Чет-Чет Ньюс.